Күн тәртібінде қаламыздың кәсіп орындарындағы тілдік ахуал қайта сөз болды. Мемлекеттік тіл саясатын одан әрі жетілдіру жөніндегі жұмыс тобының мүшесі Қарлығаш Тәшенованың баяндамасындағы дәйектемелерге сүйенсек, екібастұз теплоэнерго мекемесінің атауынан бастап, ішіндегі көрнекілік ақпараттар, кабинет атауларының барлығы тек ресми тілде жазылған. Қазақ тілінде жазылған күнде де грамматикалық қателерге толы. Кәсіпорында мемлекеттік тіл саясатын жүргізуде төмен деңгейде, тіпті қазақ тілінде жарық көретін газет журналдарға деген сұраныс та аз. Бұл кәсіпорында 545 адам жұмыс жасайды. Оның ішінде 274-ті өзге ұлт өкілдері, яғни 50%. Кәсіпорында 5 дана жалын журналына, 1 дана сарыарқа самалына, 1 дана егеменді Қазақстан, 1 дана отарға газетіне жазған екен. Бұл 545 жұмыскері бар кәсіпорын үшін меніңше ең төмен көрсеткіш деп ойлаймын. Атап айтсақ, Қазақстан Республика тіл туралы заңының 8-ші бабы тілдердің қолданылуы бойынша мекемеде іс қағаздар екі тілде жүргізіледі. Бірақ іс қағаздарын талапқа сай рәсімдемеген, кейбір жерлерде қате аударылған. 9-ші бап, мемлекеттік органдар актілерінің тілі. Бұнда кәсіпорынның бірде бір мемлекеттік тілде жазылған актілерін көре алмадық, яғни көрсеткіш нөл. 10-ші бап, құжаттама жүргізу тілі бойынша мекеменің статистикалық есеп, қаржы және техникалық құжаттама жүргізу тілі мемлекеттік тілде қамтамасыз етілмеген, көрсеткіші нөл. 11-ші бап, азаматтардың өтініштеріне қайтарылатын жауап тілі бойынша мекемеде азаматтардың өтініштері мен қайтаратын жауаптары мемлекеттік тілде тіркелмеген, көрсеткіші нөл. Жиынға арнайы шақыртылған екібастұз теплоэнерго жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жаңадан тағайындалған басшысы Павел Мельничук орын алған барлық олқылықтарды 6 айдың ішінде түзетіп, мемлекеттік тілдің аясын барынша кеңейтуге сөз берді. Меніңше сұрақ күрделі емес. Басшылық барлығын түзетуге құлық танытып отыр. Барлық жағынан қарастырып шешімін табуға атсалысып жатырсыз. Тексеріс кезінде де қолқабыс жасадыңыздар. Оны да білеміз. Бірақ осы мәселені аяғына дейін апаруымыз керек. Кезекте 2000-нан аса қызметкері бар. Шығыс кенішіндегі мемлекеттік тіл туралы заңның орындалуы тілге тиек етілді. Ескертулер мен ұсыныстарға жауапкершілікпен қарайтын бұл аталмыш кәсіпорынның мемлекеттік тілді үйренушілерге, іс қағаздарын жүргізушілерге жеткілікті көңіл бөлетіндігі байқалып тұр. Өткен жылдармен салыстырғанда кәсіпорынның мемлекеттік тіл туралы заңның орындалуына жауапкершілікпен қарап, жұмыс тобының айтқан ескертулерін орындағаны кіреберісте көрініп тұрды. Өз қызметтеріне байланысты жаңа ақпараттық стендтер дайындап, барлық ақпаратты екі тілде жазған. Кәсіпорын кәсіптік қазақ тілі ғылыми танымдық, қазақ әдебиеті және мемлекеттік тіл ғылыми әдістемелік журналдарына, сарыарқа самалы, егеменді Қазақстан, отарқа газеттеріне жазылған. Елдегі пандемия жағдайына байланысты кәсіпорында мемлекеттік тілді оқыту онлайн форматқа көшірілген. Сабақтар аптасына екі рет өткізіледі. Оқушылар үш топқа бөлінген, негізгі екі деңгейге бөлінген. Қазақ тілін оқыту курсына 19 адам білім алуда. Мемлекеттік тіл саясатын одан әрі жетілдіру жөніндегі жұмыс тобының жыл соңындағы қорытындысы ауыз толтырып айтарлықтай. Осылайша алдағы жаңа жылда азаматтардың мемлекеттік тілді еркін меңгеруіне қажетті барлық ұйымдастырушылық, материалдық, техникалық жағдайларды жасау мекеме басшыларына міндеттелді. Сондай-ақ жаңа 2022 жылы өтетін жиын шаралар төңірегіндегі ұсыныстар айтылып, болашақта бұл мәселелер жан-жақты талқыланатын болады. Жаңа аяғында өткен жылдың соңғы отырысын өткізіп жатырмыз. Осы соңғы жұмыс аптасы алдымызда келе жатқан жаңа жыл. Жаңа жыл баршамызға өзінің сиқырлы бір қиялы әлемімен қашанда болсын елестейік. Соның барлығы өзімізге де бала шағамызға, қоршаған ортамызға, отбасымызға сондай бір жақсы алдымызға қойған мақсаттарымызға ауызға жететіндей сәл әкелсін. Жаңа жыл барлық үмітімізді ақтап, тек қана жақсылықта, шаттықта, осындай жұмыс үстінде нәтижелі болып, жақсылыққа жете берейік.